Бірінші шілдеден бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылады. Қазіргі таңда жарна қабылдайтын қордың филиалдары барлық облыстарда ашылып жатыр. Бұл туралы сала мамандары студенттер сарайында өткен кездесуде кеңінен түсіндіріп өтті. Бұл құжат міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры ұсынатын сақтандыру пакеті делінеді. Яғни бұл пакетке енетін қызмет түрлері азаматтардың аталмыш қорға аударған жарнасы арқылы жүзеге асады. Яғни 2 айдан соң белгілі бір компания серіктестік мекемелер жұмысшысына төленетін жарнаның 1%-ын қорға аударуды бастайды. Алдағы 4 жыл ішінде жарна бұл 5%-ға дейін өседі. Міндетті әлеуметтік сақтандыру қоры арқылы халыққа амбулаторлық емханалық көмек, стационарлық көмек, медициналық реабилитация, паллиативтік көмек түрлері көрсетіледі. Жаңа жүйенің студенттерге де тікелей қатысы бар. Мәселен, колледж, университет бітірген түлек 3 ай ішінде жаңа жұмысқа орналасып, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына алғашқы жарналарын аударту керек. Яғни оқу орнын бітірушілер де жаңа жүйенің маңыздылығын қазірден ұғынғаны абзал дейді сала мамандары. Жақын арадағы 4-5 жылда біз қорды аяғынан тік тұруына бәріміз атсалысып жұмыс істемесек, біздің денсаулық сақтау мәселелерімізде көп елдерден артқа қалып қоятын қаупі бар. Болашақта осы жүйені өз деңгейінде іске қосып, 5 жыл бола ма, 10 жыл бола ма, ол аяғынан тік тұрып, алға қойған мақсаттар орындалған кезде, жаңағы аталмыш қор азаматтардың бүкіл денсаулық сақтау шығындарының 80%-ын өз ақшасынан төлейтін болады.